Мәдихан Айсұлтан Ғалымжанұлы, Тараз қаласы, номер 42 орта мектебінің 2 ә сынып оқушысы Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбаттырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректей тіліммен тілімдедім, кей-кей дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші Отан деген, Құдай деген кім десе, Отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай әкел-дағы отау менің. Түтін түтес өз өрбі көгере бер, немерелер көбейсін, шөберелер. Жадында ұста, жақсы күтпегейсің, от емес оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытты жаратар ма? 3 күн бұрын түйеді аспан.